Еуразиялық медиафорумның екінші күні елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың қатысушыларға жолдаған хатын оқудан басталды. Президент бақтың мүмкіндігі халықаралық шиеленістердің де алдын алуға ықпал ете алатындығын жеткізгісі келіпті. Десе де дәстүрлі журналистикаға сенімнің азайып бара жатқандығын да жасырмады. Айтпағы, ақпарат ақиқатқа негізделгенде ғана аудиториясын арттыра алмақ. Классической журналистики. Классикалық журналистикада сенім азайып бара жатыр. Аудитория көбіне блогерлер мен әлеуметтік желілер сияқты альтернатив дереккөздерден мәлімет алуды жөн көреді. Дегенмен дәстүрлі ақпарат құралдарының артықшылықтары тек жоғары кәсібилік пен ұсынатын контенттің сапасына негізделеді. Журналистика мамандығы тек қоғамға қызмет ету мен жоғары этикалық және моральдік адамгершілік құндылықтарды сақтап қалу керек. Нұрсұлтан Назарбаев. Соңғы 15 жылдың ішінде технологияның қарқынды дамуы дүйім жұртқа пайдасымен қатар зор зиянын да тигізуде. Анығында ақпараттық шабуылдың шартарапты шарлап кеткені ақиқаттайды ашығалауға келген қатысушылар. Тысқаққан мамандар медиа тұтынушы мәліметтің рас өтірігін өзі айыра білетіндей білімін қалыптастыруы қажет дейді. Открыл дорогу не только талантливым людям, желающим. Ашық интернет алаңы тек қана талантты журналистерге ғана есік ашқан жоқ. Сонымен қатар авантюрист, қылмыскер мен түрлі үгітшілерге де мүмкіндік берді. Бұл кез келген адамның медиа процеске қатысуына кепілдік беріп отыр. Блогерлер мен желілік авторлар беделді журналистермен бәсекеге түсіп жатыр. Соның кесірінен ірі басылымдар тираж жоғалтуда. Дәстүрлі түрде өтетін, бірақ Алматыда араға 8 жыл салып болып жатқан жиынға қала әкімі Бауыржан Байбекте қатысып, әлемдік масс-медиа өңірлік және жаһандық соғыстың құралы болып бара жатқандығын жасырмады. Ал шаһарда республикадағы ең көп, яғни 1000-нан астам бұқаралық ақпарат құралы қызмет ететін алға тартып, фейк жаңалықтарға жол бермеуді ашық алаңда алаңсыз талқылаудың сәтті пайдалануға ықылас білдірді. Әлемдік бұқаралық ақпарат құралдары көбінесе өздерінің зор мүмкіндігіне байланысты ғаламдық және өңірлік кикілжіңдердің негізгі құралы болып жатады. Фейк жаңалықтар көп жағдайда әділеттілік пен жауаптылықтың орнын басуда. Бүгінгі бұқаралық ақпарат құралдарының мүмкіндіктері соншалық, олар қоғамдық пікірді ғана емес, сонымен қатар құндылықтарға деген көзқарасты да өзгертіп, адам ұстанымына әсер етеді. Ұстанымды ұтымды тұсқа бағыттау бақтың бүгінгі басты міндет, дейді делегаттар. Қолында қалта телефоны бар әрбір адам желіде ақпарат таратуға қауқарлы. Әйтсе де жалған мәлімет таратқаныңыз үшін қылмыстық жауапкершілікке тартылатындығыңызды ұмытпағаныңыз абзал, дейді. Адамдардың ақпаратты жан-жақты қабылдау мәдениетін көтеру керек. Бұл ретте жалған мәліметті түбегейлі жою мүмкін емес. Адамзат барда бұл дерттен құтылмайды. Тек адамдар өзі оқып отырған ақпараттың фейк не шынайы екенін ажыратуды үйрену керек. Бүгінде әлем кімге, тіпті не нәрсеге сенеміз деген сауалға жауап іздеп қақ бөлінген шағында ақпарат құралының рөлі қоғамдық пікірді сансаққа жүгіртеді, дейді форумға қатысушылар. Әдейі адастыру мен арандату бақ тарихындағы тың нәрсе емес екендігін ескерген олар қырғиға бақ соғысқа жетелейтін жалған мәліметке жұрттың өзі ғана ермесе фейк ақпаратты тұншықтыруға болатындығын айтып тарқасты. Әйгерім Ердәулетқызы, Рашид Шүкірәлиев, Алматы телеарнасы.